Қаралы халықтың қайғысына ортақпыз. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев бүгін Израиль елшілігіне барып, осы елдің президенті Шимон Перестің қазасына орай көңіл айту кітапшасына жазба қалдырды. Суыт хабарды зор күйзеліспен қабылдағанын айтқан елбасы өзінің және барша қазақ халқының атынан Израиль халқына көңіл айтты. Шимон Перес көзі тірісінде Қазақстанға бірнеше мәрте сапармен келді. Екі елдің байланысын нығайтуға саясаткердің қосқан үлесі сүбелі. Қайғылы жағдайларда көңіл айту бүкіл адамзат баласының парызы болып саналады. Қазақ халқында мызғымас дәстүрінің бірі. Сондықтан мен бүгін Израиль мемлекетінің елшілігіне келіп, Шимон Перес мырзаның қаза болғанына байланысты өз атымнан, халқымның атынан көңілімді айттым. Ол кісіні мен өте жақсы білуші едім. Кемеңгер адам, көпті көрген. Ол Израиль халқының ұлы президенті болып саналады. Халқының санасында мәңгі қалады деп санаймын. Оның дүниежүзілік мағынасы бар адам еді. Ылғи бейбітшілікке қарай бас бұрып отыратын. Жақын Азияда бейбітшілік орнату үшін келісімге қол қойған, сол үшін Нобель лауреатының сыйлығын алған адам. Барлық жерде қарапайым. Қазақстан мен Израильдің арасында қарым-қатынасты жақындасуға көп көңіл бөлді, көп жұмыс істеді.